Түркістан облысында Дарбаза оқу полигонда механикаландырылған бригада бөлімшелері мен бөлімшелердің жауынгерлік атыстарын өткізу бойынша нұсқау әдістемелік сабақтар өткізілді. Бұл тактикалық дайындықты оқытудың ең жоғары түрі және бөлімшенің жауынгерлік үйлесімдігі мен атыс жаттығуларының соңғы кезеңі. Сабаққа барлығы 200-ден астам әскери қызметші қатысты. Сабақтың мақсаттарының бірі кіші командирлерге штаттық құралдармен және берілген бөлімшелермен жауынгерлік міндеттерді орындаудың жаңа тәсілдері туралы жеткізу. Бөлімшелердің жауынгерлік атысын жүргізу кезінде бөлімшелердің үйлесімділігін тексеру болды. Ол үшін шартты жаудың іс-әрекетін имитациялаудың әртүрлі құралдарын қолдана отырып, соғыс уақытына жақын күрделі жағдай жасалды. Рота командирлерінің басшылығымен штаттық бөлімшелер құрамында атыс тактикалық, инженерлік даярлық, өзге де нормативтер пысықталды. Полигонда 8 оқу орны ұйымдастырылды. Офицерлер мен сержант бөлімшелердің жауынгерлік алыстарын өткізудің әр түрлі кезеңдеріндегі міндеттері туралы нұсқаулық берілді. Офицерлер мен сержанттар жеке құраммен жұмыс істеу әдістерін қарастырып, заманауи қарулы қақтығыстардың тәжірибесін зерттеді.